Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы географиялық модельдер. Сабағымыздың мақсаттары 8.1.1.5 географиялық нысандардың, құбылыстардың және үдерістердің модельдерін түрлі материалдардан немесе түрлі техникаларда жасау арқылы ерекшеліктері мен қасиеттерін түсіндіреді. Ең алдымен сұрақтарға жауап беріп көрейік. Бірінші сұрақ. Сандық деректер нақты қандай мәлімет беретінін атаңыз. Сандық деректер географиялық нысандарды, үдерістер мен құбылыстарды дәл сипаттап, олардың өлшемдері, ауқымдары, мерзімдері туралы нақты мәліметтер бере алады. Екінші сұрақ. Деректерді сапалық тұрғыда өңдеу мен талдау не үшін қажет деп есептейсіз? Сапалық деректерді өңдеу нысанның, құбылыс немесе үдерістің өлшенбейтін қасиеттерін анықтау үшін қажет. Сапалық өңдеу кезінде зерттелетін нысанның сипаттамасы жасалып, түсіндірме беріледі. Сапалық деректерді өңдеу үшін әртүрлі жолмен алынған деректер сипатталып талданады. Сандық деректерді қандай ресми сайттардан алуға болады? Сандық деректерді Қазақстан Республикасы статистика департаментінің сайттарынан алуға болады. Stat.gov.kz сайтынан да алуға болады. Оқушылар, алдарыңызда беріліп тұрған суреттердің барлығы неге жатады? Суреттерге нақты қарайық. Бірінші беріліп тұрған бізде глобус, карта. Содан кейін беріліп тұрған суреттердің барлығын мұқият қарап шығамыз. Бұлардың барлығында не бейнеленген деп ойлайсыздар? Дұрыс айтасыздар, балдар. Бұлардың барлығында да модельдер бейнеленген. Мысалы, ең бірінші суретте бұл глобус жердің моделі, жер шарының моделі. Жалпы география ғылымында модельдеу не үшін қажет? География ғылымының зерттеу нысандары өте ірі болғандықтан, олардың кішірейтілген баламасын көзіміздің алдымызға келтіру үшін де осы модельдер қажет. Мысалы, карта, глобустар. Немесе кейбір географиялық зерттеу нысандары қол жетімді емес, дәл қазіргі кезде олар жоқ болуына байланысты, олар туралы білімді тек қана модельдер бере алады. Мысалы, жердің ішкі құрылысы. Немесе географиялық құбылыс, үдеріс өте жылдам, мысалы, жер сілкіну. Немесе баяу болатын болса, үгілулер. Ол да бізге түсіну үшін оны да модель жасау қажет екен. Модельдеу дегеніміз қоршаған ортаны танып білу әдістерінің бірі. Мұнда зерттеу нысаны оның моделімен, яғни көшірмесімен алмастырылады. Зерттеу нысаны туралы жаңа білім алу мақсатында қазіргі заманғы географияда кеңінен қолданылады. Модельдердің негізгі түрлері екіге бөлінеді негізі. Ол заттық модель, яғни макеттер, және ақпараттық модель. Заттық модель немесе физикалық модель бұл бір нысанның, құбылыстың, үдерістің зат түріндегі нақты пішіндерін көрсету үшін берілген модельдер. Мысалы, глобус, немесе мына оқулықтарыңыздағы суретте берілген мұхит табанының жер бедері, бұлардың барлығы да заттық модельдерге жатады. Ал ақпараттық модельдер, олар ары қарай бөлінеді. Вербальды модель, сөзбен сипаттау, графикалық модель, карта сызба, математикалық модель және кестелік модель. Графикалық модельде нысандар, құбылыстар, үдерістерді графикалық бейнелер арқылы беріледі.
Бұндай модельдерге жатады карта, сызба, график, диаграммалар жатады. Келесі кестелік модель. Бұнда құбылыстарды, үдерістердің қасиеттері тізім түрінде, ал олардың шамалары ұяшықтарға орналастырылатын тікбұрышты кесте түрінде болады. Мысалы, Қазақстан өңірлерінің демографиялық көрсеткіштер кестесі. Мұнда өңірлер әліпби реті бойынша тізім түрінде бірінші бағанда беріледі, ал нақты көрсеткіштердің әрқайсысы келесі бағандар бойынша ұяшықтарға орналастырылады. Математикалық модель. Бұл математикалық модельдер нысанның, құбылыстың, үдерістің сандық сипаттамалары математикалық формулалар арқылы жасалады. Мысалы, өзен ағысының математикалық моделі. Келесі вербальды модель. Бұл нысанды, құбылысты, үдеріс туралы жазбаша немесе ауызша түрде сипаттама береді. Мысалы, жер сілкінісінің сипаттамасы. Бірінші тапсырма. Математикалық модель, физикалық карта, ғаламтор, атласты пайдалана отырып, Амазонка, Ніл өзендерінің ұзындықтарын, су жинау алабының ауданын есептеп шығарыңыз. Екінші тапсырма. Графикалық модель. Атлас картаны пайдалана отырып, Алматы қаласының климатограммасына талдау жасаңыз. Қаланың географиялық орны, ең жоғарғы, ең төменгі айлардың температура көрсеткіштері, жауын-шашын ең көп, ең аз түсетін айлардың көрсеткіштері және қала климатының болашақтағы өзгерісіне болжам жасау. Бекіту кезеңі. Алғаш географиялық модельді кім жасады? Әрине, барлығымыз бұған жауап бере аламыз. Мартин Бехайм ең бірінші бізге осы глобусты жасап берген екен. Географиялық модельдердің түрлерін атаңыз. Модельдерді бана айттық біздер. Олар заттық модельдер және ақпараттық модельдер. Келесі, модельдеу күнделікті өмірде қажет пе? Әрине қажет. Себебі біз модельдеу арқылы табиғаттағы құбылыстарды, үдерістерді көздеріміздің алдымызға елестетіп көру үшін модельдеу қажет екен. Үй жұмысы. 4-ші параграфты оқимыз және өз қалауымыз бойынша бір географиялық модельді жасаймыз. Ол үшін оқулықтағы практикалық сабақты қараймыз. Соның ішінде бір модельдеудің алгоритмдері барлығы түсіндірілген мына жерде. Тарбағатай тауының биіктік белдеулерінің моделін жасау, қалай жасауға болатындығы, немесе таңдап алынған көлдің ақпараттық моделін құрастыру, немесе жанартау атқылаудың модельдерін жасауға болады. Сол сияқты цунамидің моделін жасауға болады. Немесе жердің ішкі құрылысының модельдерін жасауға болады. Өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша белгілі бір географиялық модельді жасайсыздар. Оқулықта міне 25-ші бетте берілген жер сілкінісі, су тасқыны, денудация, цунами, су айналымы бойынша өздеріңіздің таңдап алған бір модельдеріңізді жасап ұсынасыңыз. Жақсы балалар, сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.